Осы өңірдегі мән-жай туралы ең соңғы және нақты ақпарат алу үшін Түркістан облыс әкімінің орынбасары Сәкен Қалқамановпен скайп арқылы байланысуды жөн көрдік. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Жалпы Мақтарал ауданында су тасқыны басталғалы бүгінгі оқиғаны қоса есептегенде зардап шеккен адамдардың саны белгілі ме? Олардың қаншасы әлі эвакуация орталықтарында, қаншасы үйлеріне оралды? Қазіргі таңда эвакуация орталықтарда 3199 адам жатыр. Негізі 5 ауылдың су басқан 5 ауылдың 6127 тұрғыны бар. Жалпы эвакуацияланған кезде 1 мамыр кезінде 31606 адам эвакуация пункттеріне барып, қазір 14 елді мекені, 9 елді мекені өз елдеріне оралған. Оны айтап кетсек, Мырзакент, Ақжол, Ырысты сияқты тағы да басқа елді мекендер. Түсінікті, ал облыста апатты жағдайда тұрған өткелдер, көпірлер, бөгеттер мен дамбалар бар ма? Олардың қаншасы жөндеуге жарайды? Облыста дамбалар бар, бірақ ол дамбаларға қазір төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері бақылауда ұстап отыр. Және ол дамбалар біздің ауыл шаруашылық басқармасына қарайды. Жергілікті әкімдердің қызметкерлері, ауыл шаруашылық басқармасының адамдары дамбаларды қарап отыр. Өйткені тағы да 2 күн қазгидрометтің болжамы бойынша 2 күн бізде нөсер жауын жауайын деп тұр Түркістан облысында. Енді Мақтаралда су тасқыны болған күннен бастап, бүгінгі оқиғаны қосқанда егістік алқаптары, мүлік пен мал санының жалпы шығыны қанша болды? Барлығы қанша ғимарат пен нысанға тұрғын үйлерге зақым келді? Олардың қаншасы жөндеуге келеді, қаншасы жарамайды? Осын айтыңызшы. Негізі 1030 үй судың астында қалған. 1030 үйдің қазір 500 үйдің біз жаңадан салып отырмыз. Мырзакент елді мекенінде жаңа мүлтек ауданы бой көтереді. Оны бірнеше күн бұрын үкімет басшысы Асқар Ұзақбайұлы Мамин құрылысын бастауын берді. Қазір 100 үйдің фундаментін бітірдік. Осы мына бір ай, екі айдың ішінде бітіреміз деп, сол мүлтек ауданды 15 тамызға дейін бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Бірақ мына 2 күн болды жауыннан құрылысымыз тоқтап тұр. Өйткені өзіңіз білесіз, су басқан кезде мынау фундамент раствормен жұмыс істей алмайды құрылысшылар. Қазіргі таңға мынау 5202 жанұяға осы мына апаттан зардап шеккен 1000 доллардан берілетін тізімі дайындалып жатыр. Одан кейін үкімет тарапынан 100000 теңгеден мына 6127 тұрғынға 100000 теңгеден карточкасына аударылады. Оны келесі аптаның ішінде ол тізімдерді бітіріп карточкаларына аударамыз ол ақшалар. Сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп рахмет. Біздің студиямызға тікелей байланысқа шыққан Түркістан облысы әкімінің орынбасары Сәкен Қалқаман.